Ассаламу алейкум, ТТК қырғы екі арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов, алдымен аңдатпа. Ақтөбе облысы егін жинау мен мал азығын дайындау науқаны маусымына әзір емес. Маңғыстауда жыл басынан бері 21 еңбек дауы тіркелген. Атырауда стратегиялық маңызы бар Атырау жылу электр орталығына тиесілі каналдан өлі балықтар табылды. Ақтөбе облысы егін жинау мен мал азығын дайындау науқаны маусымына әзір емес. Оған себеп жанар жағармай бағасының өсуі. Аймақтағы жеңілдетілген дизель отынының құны литріне 265 теңгеге дейін өсті. Бұл былтырғы бағадан екі есе қымбат. Енді олар көрші Ресейден жанармай сатып алуға мәжбүр ме? Айдос Мәлігұлы айтады. Ақтөбелік фермерлер жеңілдетілген дизель отынының құнына наразы. Ол соңғы уақытта 40%-ға қымбаттады. Шаруа қожалықтарының басшылары энергетика министрлігінен түсініктеме талап етеді. Өйткені тариф құны дәл сол жерде белгіленеді. Аграрлардың айтуынша, өткен егін жинау маусымында олар 1 литр солярка үшін 154 теңге төлеген. Осы көктемде баға 207-ге дейін өсті. Ал егін жинау мен шөп шабу құны тағы 20%-ға көтерілді. Халық энергетика министрлігінің мұндай бағаларды қайдан алғанын білмей дал. 80%-ға малды азайтамын, өйткені шөп жоқ, дизель отыны қымбат. Бұл ауыл шаруашылығының түпкілікті құрығаны. Біздің жұмысшыларымыз бар, механизаторлар бар, және салық төлейміз. Министрлікте дизель отынының қымбаттауы бұрын Ресейдегі жанар жағармайдың қымбаттауымен байланысты болды. Сондықтан олар отандық дизель отынын көрші мемлекетке шығаруды тоқтату үшін бағаны көтеруге мәжбүр екендіктерін түсіндірді. Бірақ қазір фермерлердің айтуынша, дизель бағасы ол жақта Қазақстандағыдан әлдеқайда төмен, литрі 206 теңге. Ауыл шаруашылығы шенеуніктердің айтуынша, жанар жағармай тарифін белгілеу олардың құзыретіне кірмейді, дегенмен шаруаларды қолдауға дайын. Күзгі дала жұмыстарына сенокосқа 6000 тонна, уборка урожайға 8000 тонна дизель отыны бөлінді. Биылғы бөлінген дизель отыны осы шаруашылықтардың өздерінің жаңағы қолтаңбасымен госпортал арқылы заявка қабылданды, барлығы да жіберілді. Фермерлер үкімет оларды тыңдап бағаларды қайта қарайды деп үміттенеді. Әзірге шаруалар Ресейден қол жетімді дизель отынын сатып алуға мәжбүр. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТТК Ақыргек телеарнасы, Ақтөбе облысынан. Маңғыстауда жыл басынан бері 21 еңбек дауы тіркелген. Олардың ішінде 6-ау ғана кәсіподақтар федерациясына қарасты кәсіпорындарда болған. Бәрі де оң шешімін тапқан. Еңбек дауларының басты себебі еңбек ақы және еңбек қауіпсіздігі мәселесі. Өңірге сапармен келген кәсіподақтар федерациясының төрағасы еңбек даулары ереуілге жетпей шешілуі керек екенін айтады. Оған екі тарап та мүдделі болу керек дейді сатып алды Дәулет Әлін. Жалпы еңбек дауын шешу алдын алу мәселелерінің бәрі заң аясында еңбек кодексінде көрсетілген процедуралардың аясында қарастырылу қажет. Сондықтан бұл жерде әр тараптың бұған жауапкершілігі, әр тараптың бұған ықыласы болу керек. Қазіргі таңда жұмыс берушілерден осы еңбек дауын шешуге алдын ала келісу жүргізуге тараптан ынта бар ма, ықылас бар ма деген сұраққа жауап болса көптеген жағдайда болмай жатыр. Мысалы осы 6 еңбек дауының бәрін ереуілге жеткізбей ақ шешуге болатын еді. Егер уақытылы жұмыс беруші келіссөзге дөңгелек столға отырып осы мәселелерді ашық түрде жария түрде қарастырылған болса. Бірақ ондай болмағанның кесірінен осы ереуілге ұласып отыр. Жалғастырамыз. Ақтөбеде әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы базасында құрылған жаңа компания қатты тұрмыстық қалдықтарды шығарумен айналысады. Еншілес ұйымның балансына бұрынғы мердігерден қалған арнайы техниканың бір бөлігі берілді. Қоқ шығаратын техника паркін жаңартуға қазынадан қанша қаражат бөлінеді? Айдос Мәлігұлы айтады. Тамыздан бастап қаладағы қоқысты үш компания жинайды. Жұмыс істеп тұрған Нео Плюс және таза қарғалы компаниялардан тағы бір оператор АТК қызмет қосылды. Ақтөбе әлеуметтік кәсіпкерлер корпорациясы базасында жаңа кәсіпорын ашылды. Қазіргі таңда АТК қызметпен істелініп жатқан шаралардың Клин Ситидің барлық абоненттік базаларын қабылдау аясында және барлық абоненттік базалармен келісімшарттар отыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Оның ішінде жеке тұлғалар бар, және де тағы кәсіпорындық мекемелермен жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жаңа ұйымның балансына Ақтөбеде қызметін тоқтатқан Clean City компаниясына тиесілі арнайы техниканың бір бөлігі берілді. Елордалық оператор ақша тапшылығына байланысты нарықтан кетті. Clean City мекемесінен босаған адамдар 133 адам қазір осы АТК қызмет мекемесінің жұмысшылары болып жұмысқа қабылданды.
Бұл компанияны банкроттыққа ұшыратқан халықтың қарыздары. Енді Clean City абоненттік базасы жаңа кәсіпорының балансына көшуде. Қызмет АТК қала аумағының 60%-ға жуығына қызмет көрсететін болады. Яғни Астана Алматы ауданының бір бөлігі және қаланың ескі бөлігі Құрмыш, Мәскеу, Сазда болашақ аудандары. Қарғалы тұрғын алабы, Махамбетовка, Вохр, Кирпичный кенті сондай-ақ бірқатар бау-бақша ұжымдары. Мы значительно исправим ситуацию, у жителей будет меньше жалоб касательно. Біз жағдайда едәуір түзетеміз. Енді тұрғындардан қатты тұрмыстық қалдықтарды шығаруға қатысты шағымдар аз болады. Үлкен қоқыстың бір бөлігінде бізде көптеген проблемалары бар. Көбінесе адамдар контейнерлердің жанына тастайды. Мұндай проблемалар көп, бірақ мен бәрі шешілетініне сенімдімін. Clean City-дің 100-ден астам қызметкері қызмет АТК-ға жұмысқа ауысты. Қазір олар 3 ауысымда жұмыс істейді. Барлық күштер қоқыс үйінділерін жоюға жұмсалды. Жаңа қоқыс таситын көліктер мен басқа да қосалқы техниканы сатып алуға бюджеттен 3 миллиард теңге бөлінген. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК Ақыркек телеарнасы, Ақтөбеден. Атырауда стратегиялық маңызы бар Атырау жылу электр орталығына тиесілі каналдан өлі балықтар табылды. Су бетінде қалқыған шабақтардың не себептен қырылғаны белгісіз. Болжам бойынша соңғы күндегі ауа температурасының ыстылығымен байланыстырады. Балықтардың каналда қайдан пайда болғаны туралы да ешкім дөп басып ештеңе айта алмайды. Мән жайымен әріптесім Нұрлыбек Бағыт танысып қайтты. Бұл канал Атырау жылу электр орталығына тиесілі. Ұзындығы 30 шақырым. Орталық өзен суын турбиналарда суыту үшін пайдаланады. Мамандар канал бойындағы құбырларда 5 бірдей сүзгі орнатылғандықтан өзеннен балықтың берілуі мүмкін емес дейді. Сондықтан су жануарларының пайда болуын уылдырықтың дамуымен түсіндірді. Жайықтан кіретін жерде де, одан кейін перетаска бойындағы өзіміздің насостарымыз тұрған жерлерде бірнеше қабат торларымыз орнатылған. Әдейі жобаға сай орнастырған торларымыз. Оның ішінде енді үлкен көз торлар да бар, ең кішкентай көз торлар да бар. Сондықтан жайықтан балық кірді біздің каналға деп ондай мәлімет дұрыс емес. Ауа температурасының жоғары көтерілуі және судың да қатты, суынан оттегі жетіспей балықтар су бетіне шықты деген болжам бар. Экологтар судан сынамада алып үлгеріпті. Зертханалық бөлім тексер жұмыстарын жүргізуде. Жақын күндері қортынды дайын болады. Қазір нақты айту қиын. Ал жылу электр орталығының мамандары суда ешқандай зиянды қоспа жоқ екенін алға тартады. Бүгінгі таңда мына Жайық Каспий облыстық бассейндік балық шаруашылығы басқармасының мамандары зерттеу жұмысын жүргізуде. Оған тағы да біз департаментте маман бөліп, қазір сол аймақты зерттеу жұмысы жүргізілуде. Орталық тәулігінде шамамен 70 мың текше метр су пайдаланады. Соңғы жылдары жайықтың төмен түсуінен каналға құйылатын өзен суының азаюы байқалады. Бірақ оған қарамастан қондырғыларда салқындату үшін пайдаланылған суды қайта қолдануды бастап кеткен. Жанама канал арқылы су айналымын реттеу жолға қойылды. Нұрлыбек Бағыт, Айбек Байзақ, ТДК 42, Атыраудан. Қазақстан Республикасы ұлттық экономика министрлігі табиғи монополияларды реттеу комитетінің Батыс Қазақстан облысы бойынша департаменті жергілікті атқарушы органдармен және қоғам белсенділерімен бірлесіп баспасөз турлары мен қоғамдық мониторинг өткізді. Осы жұмыстардың нәтижесінде Батыс Қазақстан облысының жылу және электр энергиясы объектілерін аралап жөндеу жұмыстарының барысын тексерді. Жылу электр орталығы бойынша баспасөз туры кезінде комитеттің табиғи монополияларды реттеу департаменті жергілікті атқарушы органдардың өкілдерімен, депутаттармен жұртшылыққа Жайық жылу қуаты акционерлік қоғамының ағымдағы жылы бекітілген инвестициялық бағдарламаларын іске асыру барысы туралы айтып берді. Департамент басшысы Гүлжан Қазбекова 1 маусымнан бастап 2023-2028 жылдарға арналған су және жылу энергиясын жылытуға арналған жаңа шекті тариф қолданысқа енгізілгенін еске салды. Тариф жалпы сіздер білесіздер, Жайық жылу қуат акционерлік қоғамының ең бірінші ұзақ мерзімді тарифі 2016-2020 жылдарды қамтыған болатын. 2020 жылдан бері 2023 жылдың 1 маусымына дейін бұл мекеме инвестициялық бағдарламасыз, яғни соның қаражатынсыз тарифпен жұмыс жасап келді. 1 маусымнан бастап жаңа тарифті инвестицияға айырбастау қағидатымен жаңа
узақ мерзімді кезеңге 2023-2028 жылдарға тарифтер бекітілді. Оның қолданыс мерзімі бірінші осы ағымдағы жылдың бірінші маусымнан 2028 жылдың 31-ші желтоқсанына дейін аралықты қамтиды. Табиғи монополияларды реттеу комитетінің департаментіне газ шығындарын өзгерту туралы өтініп түскен. Заңда табиғи монополиялар субъектісі кейбір ерекшеліктерде қолдану мерзімі аяқталғанға дейін тарифті өзгерту құқығы бар бап көзделген. Ерекшеліктердің бірі стратегиялық тауар бағасын өзгерту, ал 1 шілдеден бастап көтерме газдың бағасы көтеріледі. Осылайша кәсіпорын өз қызметтерінің құнын қолданыстағы жаңа тарифтен 6%-ға арттыруды сұрайды. Қазіргі таңда біздер деген осы бір турбин істеп тұр, осы графондырғы 600-700 тонны суды бір сағатына салқындатып отыр. Негізгі оның установленный мощности дейді, өзінің қондырылған жаңағы максимальный, ол 8000 текше метр суды салқындата алады. То есть біздерде егер одан ағырай дамитын болсақ, біздерде запасымыз бар. Естеріңізге сала кетейік, 13 маусымда Жайық жылу қуаты акционерлік қоғамында жаңа салқындату мұнарасы іске қосылды. Батыс Қазақстан облысы әкімі Нариман Төреғалиев трубо агрегат пен салқындатқыш мұнараны қайта құру жобаларын құны 6 миллиард теңгені құрағанын атап өтті. Қаламқас Бисенғалиқызы, Айболат Жағыппар, Александр Гравров, ТДК 42 телеарнасы. Шолохов көшесін жөндеудің бірінші кезеңі бойынша жұмыстар аяқталды. Мердігер мекеме өкілі осы жұмада шамамен 1,4 шақырым жолды пайдалануға береміз деп отыр. Жөндеу жұмыстарын Адал Арна жауапкершілігі шектеулі серіктестігі атқарды. Қазір жол белгілері сызылуда. Бастап уақытта жерасты коммуналдық желілерінде туындаған кедергілерге орай құрылыс барысында кідіріс болғанмен мәселе жоба авторы және тапсырыс берушілермен бірлесе шешілген. Ұзындығы 6 шақырымдық күре жолды кеңейтіп қайта салуға 4 миллиард теңге қаражат бөлінген. Шолохов облыс орталығындағы басты көлік торабы әрі негізгі айналма жол. Жоба бойынша аталған көшенің Сырымдатов көшесінің қиылысынан Сергей Тюленина көшесіне дейінгі алғашқы бөлігіндегі жөндеу жұмыстары 14 мамырда басталды. Осыған орай бұл бөліктегі жол қозғалысы уақытша тоқтатылды. Белгіленген бөліктің жалпы ұзындығы 1,4 шақырымды құрайды. Екі ай уақыт аралығында жүк көліктері бұрынғыдай Сергей Тюленина көшесімен қатынай берді. Ал қалашылық көліктер Әбілқайыр хан даңғылы мен Сырымдатов көшесімен жүрді. Жалпы жобаға сәйкес 6,1 шақырым жолды жөндеу жоспарланған. Оның бірі 4,6 шақырымдық Шолохов көшесі, екіншісі 1,5 шақырымдық Северная көшесі. Крупнозернистый шыма 6 сантиметр болды. Қазір мына осы площадканы құдаласып, пятница күні алшы шақпа деп отыр. Қазір разметкілері жүріп жатыр, сызып жатыр разметкілері. Сонтан бұл жұмыс жүріп жатыр. Қалғаны қашан? Қалған жерлер мұны келіп көріп тұрсыздар, уже ПГС-ін бәрін салынып бітті. Бір сол жағы деп айтылады. Енді мынау оң жағын өтеміз. Бұл арғы мына шебінің бәрі материалдың бәрі кеп тұр. Жол кеңейіп жатыр деп отыр. Жол кеңейіп жатыр, иә. Бір қиыншылықтар болды ма кейін? Бірінші кезде мына жақтан, бірінші учаскеден қиыншылықтар болды, жаңағы анау оптика жағынан. Жердің бетінде жатқандықтан сонда кейін қазір уже ақуда қаласы ашылады. Пятница күні ма, жұма күні ашылатын шығар енді. Жоба шеңберінде жолды ұлғайту, жарықтандыру және жаяу жүргіншілер жолдарын салу шаралары қарастырылды. Шолохов көшесінің аталған бөлігі жөнделіп болғаннан кейін жұмыстар одан әрі қарай жобаға сәйкес Сергей Тюленина, Ғарифолла Құрманғалиев көшелерінің аралығында Ғарифолла Құрманғалиев көшесінен әрі қарай жалғаса береді. Негізінен 2 жылға жоспарланған жоба болғанымен тұрғындардың тұрмыс тіршілігінің қолайлылығы үшін жолды жөндеу жұмыстары биыл жылдың соңына дейін аяқтау жоспары бар. Келесі аптада бұл бөлік толықтай жарықтандырылмақ. Қазақстанда барлық жарықтандыру бойынша кабельдерді орнату жұмыстары толық аяқталды, бірақ қазіргі таңда Қарағанды қаласынан бағаналар келе жатыр. 12 метрлік оцинкованы олар Қазақстанда 20-ларында 15-лерінде келіп, 20-25 тамызға дейін толықтай жарықтандыруды орнатуды жоспарлап жатырмыз. Қазіргі таңда осы кескін бойынша жолды ашу жоспарда бар, бірақ қазіргі таңда облыстық полиция департаментімен бірлесіп жоспарлап жатырмыз. Мердігер мекеме өкілінің айтуынша, Шолохов көшесіндегі жол жұмыстарына 80-ге жуық жұмысшы мен 30-ға тарта техника жұмылдырылған. Бұл жұмыстарға қажетті құрылыс материалдары толықтай дайындалған. Бүгінгі таңда өңірдегі тас жолдардың 46% ғана қанағаттанарлық күйде. Алдағы уақытта осы көрсеткішті 76%-ке жеткізу мақсаты тұр. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыппар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.
іссапарлатып бас қаламыз Астанадан бас мүфти өңірімізге келді. Ол қаламыздың дін істер басқармасымен, теолог мамандарымен, сондай-ақ жастарымен кездесу өткізді. Іс-шараларда мүфти қазір ауқымды белең алып тұрған түрлі діни ағымдар бойынша ой қозғады. Сұрақтарға жауап беріп, ұсыныстарды тыңдады. Толығырақ тілшіміз Қаламқас Бисенғалиқызы жалғасын. Ақжайық өңіріне табан тіреген бас мүфти облыс әкімі Нариман Төреғалиев пен зиялы қауым өкілдерімен, еңбек ардагерлерімен, мемлекеттік орган қызметкерлерімен, жастармен кездесу өткізіп, түрлі бағыттағы сауалдарды талқылады. Аудан имамдары да бой көрсетті. Наурыз қажының айтуынша, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы жалпы 5 бағытқа басымдылық береді дейді. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы жалпы өз жұмысында 5 бағытқа басымдылық береді. Соның бірі мынау дін мен дәстүр бағыты. Осы жалпы 5 бағыттағы жасап жатқан жұмыстарға байланысты біз сұхбатымызды өрбіттік имамдарымызбен бірге, және мынау республикалық имамдар форумындағы қабылданған құжаттардың жұмыс барысы, ол жерде айтылды қаншалықты елге, халыққа насихатталып жатқандығы. Қазіргі таңда Батыс Қазақстан облысы бойынша 120 дін қызметкерлері жұмыс атқарады. Бас мүфти осы маман өкілдерінің бағытын бақылау мақсатында іс сапарлатып жүргенінде тілге тиек етті. Тек діни қауыммен емес, сондай-ақ ақсақалдармен, мемлекеттік қызмет органдарымен, кәсіпкерлермен жүздесу өтті. Қайырымдылық бағытта да көптеген шаралар жоспарға алынды, дейді қажы. Соның бірі жатақханалар ашу. Біз биылғы жылдың басында бағдарлық баяндамамда бүкіл имамдарға үлкен қалаларда, облыс орталықтарында шама келгенше демеушілерді тарту арқылы жатақханалар ұйымдастыруды біз айтқан болатынбыз. Мақсатымыз студенттерді, колледжде, университетте оқып жатқан студенттерге жатын орынмен көмектесу, және сол азық түлікпен дейміз, тамағымен көмек беру арқылы олардың білім алуына жақсы жағдай жасау. Еске сала кетсек, облысымыз бойынша 15-ті мешіттің іргетасы қаланып жатыр. Соның бірінің құрылысы бүгінде толық аяқталып, бас мүфтидің қатысуымен салтанатты түрде ашылды. Қаламқас Бисенғалиқызы, Виктор Прутков, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Ағымдағы жылдың 7-11 тамыз аралығында дін мәселесі бойынша республикалық ақпараттық түсіндіру тобының мүшелері қоғамда дәстүрлі рухани адамгершілік құндылықтарды нығайту және діни экстремизмнің алдын алу бағытында семинарлар өткізуде. Осындай семинар Орал қаласында да ұйымдастырылып, іс-шарада өзекті сауалдар талқыға салынды. Толығырақ сюжеттен білейік. Орал қаласындағы достық үйінде терроризмге қарсы комиссия хатшылары, аудандық ішкі саясат бөлімінің басшылары мен мамандары және теологтардың қатысуымен семинар өтті. Іс-шараға Нұр Мүбәрак Египет Ислам мәдениеті университетінің шәкірттері, Ақтөбе облысы Ансар ақпараттық талдау орталығы коммуналдық мемлекеттік мекемесі басшысы қатысты. Ол жерде енді сауаттылықты арттыруға байланысты түрлі қабілеттер бар. Қабілеттер мысалы тіл білу, сошил жанағы IQ дейді біз, жанағы әлеуметтік интеллекті дамыту, тіл білу, креативтілік, өнімділік, қоғаммен дұрыс жақсы мәміле, дұрыс жұмыс жасай алу деген секілді бірнеше осындай қабілеттер турасында сөз қозғайтын боламыз. Заманауи бағыттағы діни сауаттылықты арттыру мақсатында өткен семинарда дәстүрлі діннің көлеңкелі тұстарды талқылаудан өтті. Шараға жалпы 40-қа жуық теолог қатысады деп жоспарланған. Әр сәтте өзгеріп кетуі мүмкін. Ақпараттық қоғамда, әсіресе қазіргі кезеңде түрлі жағдайлар шығып жатады. Иә, еліміздің ел болып тұруы үшін дін саласы да өз ықпалын тигізері сөзсіз. Семинарда түрлі бағыттағы тақырыптар талқылауға түсті. Қаламқас Бисенғалиқызы, Виктор Прутков, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласында 1 миллиард теңге тұратын инъекция алған кішкентай қыз ұзақ мерзімді оңалтуды қажет етеді. 3 жасар Фатима Құспанға 9 айлығында жұлын бұлшығы артрофиясы деген диагноз қойылды. Бұл жұлынның моторлы нейрондары, соның салдарынан адамның ішкі мүшелеріне әсер ететін сирек кездесетін генетикалық ауру. Өмір мен өлімнің арасында қалған Фатима мейірімді адамдардың жинаған қаражатының арқасында қажетті қымбат инъекция қабылдады. Кішкентай бүлдіршіннің ата-анасы демеу көрсеткен жандарға алғыс білдіруде.
Кішкентай Фатимаға жылының бұлшықет атрофиясы деген қорқынышты диагноз 2 жыл бұрын 9 айлығында қойылды. Бұл жылының моторлы нейрондары салдарынан адамның ішкі мүшелеріне әсер ететін сирек кездесетін генетикалық ауру. Ата-анасы Фатиманың перзентханадан сау шыққанын айтады. Оның дамуындағы алғашқы өзгерістер 1,5 айда байқалған. Кішкентай бүлдіршін аяғын өздігінен қозғалта алмапты. Фатимаға алғашқы емдеу тағайындалған кезде ешқандай нәтиже болған жоқ. Толық тексеруден өткеннен кейін Фатимаға жылын бұлшықет атрофиясы диагнозы қойылды. Дәрігерлер бүлдіршінге 1 миллиард теңгені құрайтын инъекция қажет екенін айтты. Қазақстан халқына қорының арқасында сирек кездесетін аурумен ауыратын сәбидің өмірін сақтап қалуға қол жеткізілді. Еліміздің астанасында сәбиге қымбат ем жасалды. Бұл кішкентай Фатиманың жағдайын айтарлықтай жақсартуға көмектесті. Бастапқы жағдай мен қазіргі жағдайы айырмашылық бар. Қазір аяқтарын қозғайды, қолын көтере алады. Өзіне керек ойыншықтарды, басқа да заттарды сұрай алады. Өзінің бауырларының ата-анасын шақыра алады қазір. Барлық көз, шаш, барлығын айта алады қазір. Өте сол әрбір сөзіне айтқанына қуаныштымыз, Аллаға шүкір дейміз. Телеарна ақпараттарын таралуымен, жанашы жандарын үлкен қолдауымен осы халыққа жанашырлардың назарына таңылдық. Өте алғысымыз көп, алғысымыз шексіз. Ешқашан бұл жақсылықтарды, бұл қиыншылықты өткізгеннен кейін жақсылықты ұмытпаймыз, көмектесуден де әрдайым біргеміз. Фатима әлі де ұзақ оңалту курсынан өтуі тиіс. Бірақ нәрестенің өзі және оның ата-анасы бұл қиын сынақтан өтіп, ауруды жеңе алатынына сенімді. Айдана Каримова, Нұрлан Кунаш, Фасылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында егінжай күні аталып өтті. Агросервис Батыс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мекемесі осымен 2-ші жыл қатарынан республика және көршілес Ресей шаруаларының басын қосып, агроөнеркәсіп кешені саласындағы сұрыптарға сараптама жүргізуде және саладағы жаңашылдық пен өзекті мәселелерді талқылады. Жыл сайын Бәйтерек ауданының Сулыкөл ауылында ұйымдастырылатын Агрофест Батыс егінжай күні агроөнеркәсіп кешені саласындағы тәжірибе алаңына айналды. Мұнда диқандар сараптамадан өткен сұранысқа ие сұрыпты өсіру, оны күтіп баптаудың қыр-сырымен бөліседі. Агробизнеске қажетті техника түрлері де осы алаңда таныстырылады. Биыл төрт түлік баққан шаруаларға өнімін ұсынуға мүмкіндік берілген. Пригласили сюда очень много. Биыл Агрофест Батыс фестивалін өткізу ауқымын кеңейттік. Ауыл шаруашылығының жаңашыл техникаларын ұсынатын 15-ке тарта компания қатысып жатыр. Олардың қоржынында 40 шақты брендтік техника бар. Бұл мамандар бізді инновациялық өзгерістермен таныстырады. Агробизнес саласы бір орында тұралып қалмау керек. Агроөнеркәсіп саласында өткен жылмен салыстырғанда ілгерілеу бар. Бұл пікірді фестивальге қатысқан Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Айдарбек Қожаназаров сарапшылар мен сала өкілдері қостады. Алайда лизинг мәселесі өзектілігін жоймаған. Бизнес шатқаяқтамасын десек, алдымен техниканы сайлап алған жөн. Біздің Қазақстанда шаруалардың техникасын қарсаң 80% 10-15 жылдан ескірген. Егерде енді сіз жақсы өнім алам десеңіз, өнімді өсірем десеңіз, сіздің жаңадан техникаға ауысу ол. Енді ешқандай сізде басқа шешім жоқ бұл жерде. Осылайша ауыл шаруашылығы саласындағы басты проблема мәжілістің мінберінде көтеріліп, биыл Республика партиясының ұсынысымен Қазагронесе компаниясы арқылы лизингке 45 миллиард теңге бағытталған. Арнайы техникалардың көрмесінен бөлек, үздік сарапшылардың семинар-тренингі аясында жаңа сұрып түрлері зерттеу жұмыстары туралы кеңінен баяндалды. Айым Сулейменова, Виктор Прутков, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Тасқала Трейл Ран 2023 осындай атауымен Тасқала ауданында тау марафоны өтті. Жел аяқтар жарысы ауданның 90 жылдығын мерекелеу аясында ұйымдастырылып отыр. Тасқала Трейл Ран тау марафоны бойынша белгіленген меже 3000 және 15500 шақырымды құрады. Бұл жарысқа Тасқала ауданының жергілікті тұрғындары, қала және аудан спортшылары мен Ақтөбе, көршілес Самара қаласының желаяқтары қатысуға ниет білдіріпті. Марафон Тасқала ауылындағы Абай алаңынан бастап Ешкітауға дейін жалғасты. Бәйтерек ауданының Январцев ауылынан келген Жарас Айтуаров ерлер арасында мәре сызығын бірінші болып кесті. Ешкітау жарысқа бірінші рет қатыстым, өте қуаныштым, жарысын өте жақсы болды. Мен осы жарысын жеңімпазы. Мен 12 жыл жеңіл атлетика айналасам. Сол январь салынан дене шынықтыру пәнінің мұғалімі, тренерім жеңіл атлетикадан.
Ала елдер арасында жеңімпаз атанған Жадыра Сүйсінова бұл жеңісін 4 жылдық тәжірбенің жемісі деп санайды. Марафонға көп болған жоқ қатысып жүргеніме, осы күзден бастап қатысып жүрмін, тек бір 5-6 айдай болған шығар қатысып жүргеніме. Одың алдында 3-ші орын алдым, 2-ші орын алдым, бүгін 1-ші орын алып жатырмын. Өте ұнады, тасқала 15-5 километр, өте қызық болып, өте керемет, өте ұнады, әдемі. Көпшілік сайыз Тасқала ауданында 1-ші мәрте ұйымдастырылып отыр. Аудан орталығынан Ешкітауға дейінгі аралықта Ақжол Қазақстанның демократиялық партиясының аудандық мәслихат депутаты Азамат Күшіманов та жүгіріп өтті. Жарыстың демеушілері қатарынан табылған кәсіпкер ауылдастарын қолдап, салауатты өмір салтын насихаттау шараларына үлес қосқысы келгенін айтады. Тасқала трейл деген марафон өткізіліп жатыр. Соған біз өзіміз атсалысып демеушілік көрсетіп жатырмыз. Өзіміздің кафе атымыздан, баракат атымыздан жолдасымыз екеуміз. Өзімізде соған қатысып, жүгіріп шығып 15 шақырым. Тау марафоны Тасқала ауданының 90 жылдығына орай өткізілген. Жарыстың мақсаты жастар арасында достық қарым-қатынас орнатып, ауданда бұқаралық спортпен шұғылданушылар қатарын арттыру, дейді ұйымдастырушылар. Айым Сүлейменова, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Осы сәткеден келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерден немесе tdk42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан. KKZ 170 мың теңгеге дейін қолма-қол ақшамен 170 теңгеге 30 күнге дейін шағын несие рәсімдеңіз. Мекенжайы бойынша Құрманғазы көшесі 167, Құрманғазы көшесі 80, солтүстік шығыс 47-2, Жәңгірхан көшесі 18-2.